Орал қаласында көктемгі су тасқынынан зардап шеккен саяжай тұрғындары баспаналы болды. 56 отбасыға пәтер жаңадан бой көтерген тұрғын үй кешенінен берілді. Толығырақ әріптесім Динара Жұмабек қызының бейнематериалында. Көктемгі су тасқыннан зардап шеккен отбасылар бұл күнді тағатсыздана күтті. Әр қиындықтың бір жеңілдігі бар демекші. Бірі эвакуациялық пункті паналап, енді бірі туыс туғанды жағалаған саяжай тұрғындары қуанышты қоныс тойын тойлады. Оларға қаланың қақ ортасындағы жаңадан бой көтерген элиталы тұрғын үй кешенінен пәтер кілттері салтанатты жағдайда табысталды. Осыдан бірнеше күн бұрын ғана аталмыш тұрғын үй кешенінен 15 пәтер тапсырылса, бұл жолы тағы 56 пәтер берілді. Бұл пәтерлер президенттің тапсырмасы бойынша тегін беріледі. Бұл пәтерлердің ақылары, ақшасы, қаражаты барлығы түгелдей дерлік біздің спонсорлардан атынан аударылған ақшаларға алынған. Бұған бюджет ақшасы жаратылған жоқ. Саяжай тұрғындарын баспанамен қамтуға қажетті қаражатты Нұрлан Сумағұлов атындағы қайырымдылық қоры бөлді. 5-6 миллиард біздің фонд арқылы бөлінді. Компаниямыздан Нұрлан Сумағұлов атындағы фондтан және Астана Моторс компаниясының атынан. Бүгінгі кезде пәтерге кілт беріп жатырмыз. Осы зардап шеккендерге су тасқынынан. Сондықтан үміттенеміз осындай тағы да басқа апаттар болмайтынын біздің елімізде. Бұл оралдық Меңдіғалиевтар отбасы үшін естен кетпес ерекше күн болды. Саяжайдағы өз күшімен тұрғызған зәулім үйін су шайып, біраз қиындықты бастан кешерген көпбалалы жанұя үш бөлмелі пәтерге қол жеткізді. Қуанышымды сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес дейді. Бірнеше айдан бері ұрпағының ертеңіне қатты алаңдаған отбасының мәуелі бәйтерегі. Шай далада жүріп, осы жаңа үйге ие болып жатқанымызға қуаныштымыз. Енді президентімізге, әкімімізге көп көп рахмет. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға пәтер таңдау құқығы берілген. Жеңісбек Меңдіғалиев жаңа баспанасының ұл-қыздарының мектебіне зайыбы екеуінің жұмысына жақын жерде болғанын қалаған. Асан Таминов атындағы 34-ші мектепте оқиды. Қасында жақын жерде өзіме ыңғайлы район болды. Жолдасыма да жұмыс осы жерден, мен де жұмысым алыс емес осы жерден. Өзіме ыңғайлы район болғасын осы жерге тоқтадым енді. Енді Қазақстан президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа көп рахмет, алғысымыз айтамыз. Және де біздің қалалық әкімшілікке, облыстық әкімшілікке бәріне де өстіп қиын қыстау заманда бәрімізге қол ұшын беріп көмектесіп. Сапалы құрылыс материалдарынан заманауи үлгіде салынған жаңа пәтерлер таза әрлеуде тапсырылды. Тұрғындардың қауіпсіздігі мен жайлылығы үшін үйдің аумағы қоршалған, ауласында балаларға арналған ойын алаңы бар. Динара Жұмабекқызы, Асланбек Саламатов, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпараты.